Токио 2020 Олимпиада ойынлары. Оған 205 мемлекеттен 12500-ге жақын спортшы қатынасуы күтіліп отырған болса, олар қатарынан әйне Қарақалпақстан Республикасының спортшыларының орын алғанлығы бүткіл халқымыз үшін қуаныш. Мақтаншылы тарепі олардың қатары және бір спортшыға көбейді. Анығырағы жерлесіміз Әділбек Юсупбаев Ташкент қаласында жүзу бойынша болып өткен Өзбекстан чемпионатында жоғары көрсеткішке ерісіп, Токио 2020 Олимпиадасына қатынасу лицензиясын қолға кіргізді. Токиоға жол. Бүгін оның басламасы пайтақт көшелерінен басланды. Яғни халқымыздың қуанышына және бір қуаныш қосылды, һәм бүткіл халқымыз үшін үлкен тарихи уақия болды. Спортшы кең жәмеетшілік уәкілдері тарапынан салтанатлы жағдайда күтіп алынды. Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесінің комитет басшылығы Даутбай Құрбаниязов Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесі һәм министрлер кеңесінің атынан қызығын құттықтады. Еліміз жастары бүгінгі имканият һәм өздеріне жаратылған шараятлардан үнемлі пайдаланып, жоғары нәтижелерге ерісіп отырғанлығын һәм әлбетте бұнда мемлекетіміз басшысының жастарға қаратылған ітібарын айрықша атап өтті. Қарақалпақстан Республикасында үлкен қуаныш, үлкен байрам деген болады. Мінекей, күні кеше ғана Ташкент қаласында Өзбекстан ашық чемпионаты болды. Бұған бірқатар шетел мемлекеттерінен олимпиада лицензиясын нормативін орындау бойынша күшін асты. Солардың ішінде мінекей Әділбек олимпиада нормативін орындап, мінекей Токиода болып өтетін олимпиада лицензиясын қолға кіртті. Сол чемпионларымызды, сол еліміздің мінекей абыройын көтеретін спортшыларымызды қолдап-қолдап отырып, мінекей бірінші әуелі президентімізге сонда шараптар жаратып беріп, спортшыларымызға солардың нәтижесінде мінекей сонда жетістікке ерісіп жатты. Міне, Қарақалпақстанда кейінгі уақытта спортшылардың сонда жетістіктері көбейіп жатыпты. Бұл университетте спортшыларды шұғылландыру бойынша үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Соның нәтижесінде мінекей өткен жылы екі бітірушіміз олимпиадаға жолдамаған болса, біреуі Бердімұратов Жалғасбай, екіншісі Балтабаев Шарапеттін. Міне, бүгін үшінші оқып отырған студентіміз мінекей Юсупбаев Әділбек олимпиадаға лицензия алып, мінекей һәм халқыны, ата-аналарын, мінекей Қарақалпақстан халқын, университет жамаатын қуанышқа бөлеп жатыпты. Мен ойлаймын, құда қалесе бұл студентіміз олимпиадаға барып алтын медалды алады, бұның ізінде және де көбейтеміз. Сонда айрықша атап өту керек, олимпиада ойынларында 100 метрге баттерфлей ұсылында жүзу нормативі 51.196 секунд болса, ал Әділбек Юсупбаев бұл нормативті 51.171 секунд ішінде орынлап жоғары көрсеткішке ерісті. Яғни Өзбекстанда Токио 2020 олимпиадасы нормативін орынлаған жүзушілер саны 5 болса, солардың бірі жерлесіміз Әділбек Юсупбаев болды. 2020 жылы Токио қаласында болып өтетін олимпиада ана нормативіне азғантай нәтиже жетпей қалған болса да, мен өзімнің кеуіл кейпиятымды түсірместен 2021 апрель айында болып өтетін лицензионымыз жарыстарға таярланып, мысал бүгінгі күнде 100 метр баттерфлай ұсылында 2020 жылы Токио олимпиадасының ана нормативін ұруға ерістім. Қазірде жарыс төсілді, ендігі жағында Токио олимпиадасын екі ай дауымды таярланып, күшлі үшілікке кіруге қарекет етіп, ол жерлерді жақсы результатлар көрсетуге қарекет етемен. Біз алдыңғы бағдарламамызда хабар бергенімізде Токио 2020 олимпиадасының лицензиясы иесі Жалғасбай Бердімұратов Қазақстанның Алматы қаласында спорт күреслері бойынша өткерілген Азия чемпионатына қатынасып, грек-рим жөнелісі бойынша 82 кг салмақ категориясында алтын медалды жеңіп алған еді. Ол қырғызстанлы Калидин Асикеевке қарсы кілемге шығып, 3-1 есабында Азия чемпионы болды. Теміржол вокзалында Жалғасбай Бердімұратов, сондай-ақ Қырғызстан мемлекеті Бішкек қаласында дзюдо бойынша болып өткен Азия чемпионатында қола медалін қолға кіргізген палуан қыз Гүлнұр Мұратбаевалар кең жәмеетшілік уәкілдері тарапынан салтанатлы жағдайда күтіп алынды. Онда шығып сөйлегенлер олардың тренер ұстаздарын, ата-аналарын һәм спортшыларды қолға кіргізген табыстарыменен құттықтады һәм алдағы уақытларда болып өтетін жарыстарда табыстар тіледі. Хақиқатында да республикамыз жастары өздеріне жаратылған шараптардан, ітібардан берілген имканияттардан нәтижелі пайдаланып, жоғары көрсеткішлер ерісіп кеатырғанлығын олардың бүгінгідей жеңістері мысалында мақтаныш етуге болады. Спортшылар да өз нәубетінде еліміз байрағын әрқашан бәлентілерге көтере тұңылығын сенімменен айтып өтті. 13-14 апрель күндерінде Қазақстан мемлекетінің Алматы қаласында Азия чемпионаты болып өтілді. Сол Азия чемпионатында 82 кг салмақтан бірінші орынды алдым. Бұл жерде Орта Азия һәм мемлекеттерден қатынасты. Бұл жерде қатты қиын кешкен
рахибым Иран болды, хамде Кыргызстанлык болгон. Сол мен биргеликте кыйынлы кечти. Азия чемпионаты мен үчүн бир сенин арттырууга жакшы болду, хамде тажрыйбалар арттырууга жакшы болду. Бир олимпиададан алдын өзүмө деген сеним артып, олимпиадага жакшы кейүлүк кайфият менен барууга себеп болду. Кудай кааласа олимпиадага да жакшы ниеттер менен жакшылап даярданып, ушундай жакшы медалдар менен келүү ниет кыламын. Азия чемпионатына 34 мамлекет катнашты. Мен 48 килограмм салмакта катнаштым. Хам карсыласларымды жеңип, 3-чү орунду колго кирттим. Алдыма койгон максатларым, сол элибиздин байрагын эледе жогоруга көтөрүп, сол шоккаларга көтөрүп, ата-ананын жүзүн, устазынын жүзүн жарык кылып. Олимпиада бүткүл дүйнө жүзүн өзүнө тарткан спорт оюндары этабарлысы 12500ге жакын спортчу катарынан жерлестерибиздин орун алуу күлгөн халкыбыздын мактанышы һәм аброю. Бул спортчуларыбыздын эрешкен табыштары болсо, жана бир кош хабар менен жалгасты. Ягъни ушу жылдын 16-18 апрель күндөрү Ташкент қаласында көркем гимнастика боюнча өткөрүлгөн Жахан кубогунда Өзбекстан Тайланд командасы курамында жерлесибиз Шахзода Ибрагимова да катнашып, бир катар жүлдөлөрдө жогору көрсөткүчкө эрисип, Жахан кубогун жеңип алды. Бул республикабыз спорт шларның бір күлік нәтижелері. Демек, бүгінгі жасларымыз олар үшін жаратылып берілген үнканетлерден толып пайдаланған халда еліміз байрағын көкілерге көтеру үшін бейік шоққыларға қарай ұмтылып бармақта.